саламатсыздар ма азаттықта жаһан жаңалықтары Дүние жүзінде және жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғалардан хабардар етейін бүгін киевте украиналық бір топ журналист парламент алдына жиналып ақпарат министрлігін құруға қарсылық білдірді олар бұл мекемені шындық министрлігі деп атап цензура мен үгіт насихатпен айналысатын құрылымның қажеті жоқ деп мәлімдеді ондаған украиналық журналист пен стоп цензуре және често қозғалыстарының мүшелері желтоқсанның екісі күні жоғарғы раданың алдына жиналып парламентті ақпарат министрлігін құрмауға шақырды қоғамдық белсенділер мұндай министрлік құру туралы қоғамдық талқылау өтпегенін айтады олар құрылғалы жатқан ақпарат министрлігі бюджет қаржысын пайдаланып тәуелсіз журналистерге цензура қоюмен және мемлекеттік үгіт насихат жасаумен шұғылданады деп қауіптенеді бірнеше күн бұрын петр порошенко блогының парламенттегі фракциясы ақпарат саясаты министр құру туралы бастама көтергені жайлы хабарланған еді көптеген батыс елдерінде ақпарат және коммуникация министрліктері бұқаралық ақпарат құралдарының жұмысына араласпайды ресейдің еуропаға қарай украинаны айналып өтіп салмақшы болған газ құбыры жобасына қатысудан болгарияның бір жола бас тартқаны ресми түрде расталды желтоқсанның бірі күні ресей президенті владимир путин оңтүстік ағыс жобасын тоқтатып енді түркияға қарай жаңа құбыр тартқызуға ниетті екенін айтты владимир путин дүйсенбі күні түркияға ресми сапар шеккен кезінде оңтүстік ағыш жобасының жүзеге аспауына болгарияны емес еуропа одағының басшылығын жазғыра сөйледі ол 2012 мың он екінші жылы басталып қойған қара теңіздің түбі арқылы болгарияға одан ары австрия мен италияға тартылуы тиіс болған газ құбырына қатысты еурокомиссияның позициясын дәйексіз деп сипаттады мәскеу енді бұл газ құбырын түркияға қарай тарту туралы анкарамен келісім жасады бұл құбыр арқылы түркияға жылына алпыс миллиард текше метр ресейлік газ жөнелтіледі деп жоспарланған оның елу миллиарды грекиямен шекараға дейін жеткізілмек бүгін оңтүстік корея қария үкіметі кореялық балықшылар кемесі кеше ресейге жақын маңдағы беринг теңізінде батып кеткен соң төтенше жиын өткізді елу шақты балықшы із түссіз жоғалған ресейдің қиыр шығысындағы жағалауда суға батқан оңтүстік кореялық балықшылар кемесінен дүйсенбіде сегіз адам құтқарылған оның біреуі қайтыс болыпты қалған елу екі хабар жоқ оңтүстік кореяның сыртқы істер министрлігі мұхит және балық шаруашылығы министрлігі және қоғамдық қауіпсіздік министрлігі сеулде премьер министр төраға болған жиын кезінде құтқару операциясының жай жапсарын талқылады балықшыларды құтқаруға америкалық бір әскери техниканың көмектескені хабарланды оңтүстік кореялық орионг бес жүз бір балықшылар кемесінде он бір кореялық он үш филиппиндік отыз бес индонезиялық және бір ресейлік болған оңтүстік корея балықшыларды құтқаруға ресейден де жәрдем сұрады тарихтағы ең ірі техногендік өндіріс апатының бірі болып саналатын бғопал трагедиясына бүгін отыз жыл толды сексен төртінші жылғы желтоқсанның екісі күні үндістанның орталық аймағындағы бопал қаласына салынған америкалық юнион карбид корпорациясының ауыл шаруашылық тыңайтқышын өндіретін зауыты улы газ шығарып мыңдаған үндістандық өліп жүздеген мыңы зиян шеккен еді қазір қаңырап қалған бұрынғы ірі тыңайтқыш өндіру зауытының территориясына әлі ешкім аяқ баспауға тырысады отыз жыл бұрын желтоқсанның екісіне қараған түнде пестицид зауытында төтенше жағдай болып қырық тонна метилизационат улы газы сыртқа шығып кетіп ауа мен суды ластаған зауытқа жақын орналасқан лашықта тұратын кедейлер ауданындағы үш мыңдай адам сол сәтте көз жұмып жиырма бес мыңы ұзаққа созылған түрлі дерттен өлген жергілікті экология белсенділері әлі күнге дейін апат зардабын шегіп келе жатқан сырқат адамдардың саны жүз мыңнан асады деп шамалайды апаттың нақты себебі мен қоршаған ортаға тигізген залалы әлі жан жақты зерттеліп анықталмаған белсенділер юнион карбиттің қазіргі иесі америкалық доу кемикал корпорациясынан апат орнындағы уланған өндіріс қалдықтарын елден алып кетуді талап етеді юнион карбит 89 тоғызыншы жылы үндістан үкіметіне апат құрбандарына және экологиялық зардапты жою шараларына деп 470 миллион ақш долларын сот арқылы төлеген нью йорк қаласында тек әйелдер көлік жүргізетін такси компаниясы пайда болды сәл кешігіп шықса ренжімей күтіп тұратын салонында еркін боянып я киім ауыстырып алатын мұндай таксилер әйел жолаушылар үшін ыңғайлы болып шыққан ақштың нью йорк қаласына жолыңыз түсе қалса униформаның орнына күрең қызыл шарф тағып сондай түспен ердің бояп алған әйел такси жүргізушісін көргенде таңқалмаңыз sherides яғни рульде әйел отыр деп аталатын компания тек әйел жүргізушілерді қызметке алады нью йоркте күніне 600 жүз мың адам такси ұстайды екен олардың басым көпшілігі әйел жолаушылар сөйте тұра қаладағы барлық такси жүргізушілерінің тек үш ақ пайызы әйелдер болып шыққан динора декрус есімді такси жүргізушісі 90 пайыз жағдайда әйелдерді таситынын айтады оның сөзінше әйел жолаушыларды тасу қауіпсіз ол үнемі кешігіп жүретін кейде асық үсігіш шұлықтарын көліктің ішінде киіп я боянып сыланып жататын клиенттерінің жағдайын жақсы түсінеді мұндай таксилер бөтен еркекпен бір көлікке жалғыз міне алмайтын діндар мұсылман және еврей әйелдерге ерекше ыңғайлы болып шыққан бүгінгі жаһан жаңалықтарының реті осындай болды хабарымызды веб сайтымыздан әлеуметтік желілердегі парақшаларымыз бен қалта телефон қосымшасынан да көре аласыздар тағы жүздескенше күн жақсы